Армысыз көрермен, технологиялар мен техникалар озған заманның ең қызықты жаңалықтары IT News бағдарламасында. Алдағы 10 минутта сіздермен бірге шолушы Жалғас Азғанбаев. Ендеше бүгінге көретіндеріңіз. Илон Маск ұшақтардың орнына ракета және әуе кемелерін пайдалануды ұсынды. Ең үздік джетпакқа Boeing 2 миллион доллар төлейді. Ұшатын мотоциклдің сынақтарын Калашников концерні өткізді. Бағдарламамызды гаджеттерден емес, атақты Илон Масктан бастаймыз. Әйгілі Тесланы әлемге таныстырудан жалықпайтын миллиардер ұшақтың орнына ракета мен ғарыш кемелерін пайдалануды ұсынды. Жер төңірегіндегі кез келген нүктеге ракета арқылы ұшуды ол өзінің Instagram парақшасында жариялады. Ойлап қараңызшы, 12 мың шақырым аралығы бар Нью-Йорктан Шанхайға 39 минутта, Гонконгтан Сингапурге 22 минутта баратын мүмкіндік болады. Тіпті есептеп алсақ, Астанадан Мәскеуге 10 минутта, ал Бейжінге бар болғаны 12-13 минутта ұшып жетуге болады. Осы мүмкіндіктерді дәлелдеуге Илон Маск жұрт назарына арнайы бейнероликті тарту етті. Масктың хабарлауынша, жер шарының кез келген бөлігіне жарты сағатта жетуге болады. Бірақ шалғайдағы аудандарға жету үшін бір сағат кетеді. Жолаушыларды жеткізуге қайта оралатын ракеталар және ғарыш кемелері пайдаланылады. Жарнамалық видеода көрсетілгендей, жолаушылар Нью-Йорк-Шанхай рейсін хабарлайтын ақпараттық таблодан өтіп, кеме бортына кіруде. 11897 шақырым аралығында ұшу уақыты 39 минутты құрайды. Осыдан кейін кеме жолаушыларды ракета ұшуына дайын тұрған су платформасына апарады. Адамдар өз орындарына орналасқаннан кейін ракета ұшырылады. Кемені орбитаға шығарып, бірінші сатысы артқа қайтады, ал жолаушылар ұшуды жалғастырып, соңында Шанхай қаласындағы платформаға сәтті қонады. Ал жарнамаға сүйенсек, Гонконг мен Сингапур аралығына 22 минут кетсе, Лос-Анджелестен Торонтоға 24 минут ғана жөнелтіледі. Әрине, жай ұшақтан гөрі кішкене көбірек ақша төлеп, SpaceX көлігімен ұшу бұл керемет және таң қаларлық дүние. Бірақ Илон Маск осының барлығы қашан іске қосылатыны, немесе қосылады ма деген сұрақтың жауабын айтқан жоқ. Ал көптен күткен Марс ғаламшарына баратын экспедицияның 2024 жылы болатынына Илон Маск уәде берсе, Біріккен Араб Әмірлігінде қызыл планетада өмір сүруді еліктейтін толық қала салынатын болды. Әрине, Марсқа бару және ол жақта өмір сүру көптеген адамдардың арманы. Бірнеше компаниялар әртүрлі уәде беріп жатса, арабтар бұл мәселені өз қолына алуды жөн етті. Марсқа деген өз ойлары бар ел үкіметі сылтаурататын толық қаланың жүзеге асуына 136 миллион доллар қаражат кететінін мәлімдеді. Марсиандық ғылыми қала қызыл планетада бір ғасырдан кейін адам колониясы пайда болуын іске асыратын Эмираттық ғарыш орталығы және Шейх Мухаммед ибн Рашид Аль-Мактумның ұзақ уақыттық жоспарының бір бөлігі. Құрылыс жоспарына келсе, қала көлемі ресейлік Сочи тәріздес 177 мың шаршы метрді құрайды. Әмірлік премьер-министрі Твиттерде бұл жоспарды көрнекті ұлттық жоба деп атады. Бірнеше үлкен күмбез тәріздес ғимараттардан тұратын қала жоспарын әмірлік инженерлері және ғалымдармен бірлесіп, атақты даниялық архитектор Бьярке Ингельс әзірлейді. Ғимараттар ішінде Марс тұрғындарын тамақ, су және энергиямен қамтамасыз ету шешімдерін іздейтін көптеген лабораториялар орнын табады. Дубай Медиа Офис үкіметтік агенттігінің хабарлауынша, бұл жерде маңызды адам жетістіктеріне арналған үлкен мұражай орналастырылады. Мұражай қабырғасы әмірлік құмдары мен үжді принтер арқылы құрастырылады. Әрине, қаладағы кейбір нәрселердің шығарылуы керек емес, өйткені жер шары кислородпен бай. Осыған қоса қала тұрғындары Марстың радиациялық фонынан толық қорғалады. Өкінішке орай, жер көршісінде бізді зиян ультрафиолеттік сәулеленуден қорғайтын магнитті көріс жоқ. Марста гравитация да басқаша. Ол бар болғаны жерден 38% құрайды, және қызыл планетада ауа салқындау. Ортақ температура -50 градус айналасында. Лабораторияда Марс ортасын сылтаурататын және осындай жағдайда бұл планетада өмір сүруге болатын амалдарды іздеуге тырысады. Шейх Мухаммедтің айтуынша, адам мүмкіндіктері ең мықты армандардың орындалуына әкеле алады. 2017 жыл. Технологиялар күннен күнге дамып, ұшатын автомобильдер тестілеуден өтуде. Бұл заман жарысына түсіп, өз ұшатын автомобильдің шығарудың орнына Boeing компаниясы Jetpack атты құрылғының бар екенін еске түсірді. Ғасыр басында джетпакпен ұшуды тек компьютерлік ойындардан көретін болатынбыз, ал одан кейін құрылғы шынымен де пайда болып тестілеуден өткен. Ал америкалық компания құрылғының шығарылуымен айналысуды жөн көрмей, әлем бойынша байқау жариялады. Енді кез келген адам және сіз де ардақты көрермен джетпактың ең қолайлы және тиімді түрін жасап шығарсаңыз, 2 миллион доллар ұтып жеңетін мүмкіндікке ие бола аласыз.
Байқау Google-дың Lunar X Prize бастамасын еске түсіреді. Қатысушы топтарға 2 жыл уақыт беріледі. Жобалар іске асырылып, көрнекті түрге келтірілуі тиіс. Осыдан кейін шығарылған джетпактар беделді әділ қазылар алқасына көрсетіледі. Байқау шарттары түсінікті және оңай. Джетпак адамды 20 миль аралығына қосымша жанармай құйылмай және аралық тоқтаусыз апаруы керек. Boeing компаниясына өте ақырын және қалалық ортада жылжитын қолайлы, іргелі реактивті құрылғы керек. Отыз фонды келесі болып бөлінуі жоспарлануда. Тексеруден өткен болашақ джетпактың тұғырнамасын ұсынған 10 топ әзірлеуге 20 мың доллардан алады. Осыдан кейін олардың арасынан 4 үздік топ таңдалып, әрі қарай әзірлеуге қосымша 50 мың доллардан беріледі. Соңғы ұшудан сәтті өткен топ жеңімпаз 1 миллион доллар сыйлығын алады. Бірақ қосымша сыйлықтар да қарастырылған. Соның ішінде ең біртума жобаға 100 мың доллар және авиатехника саласындағы өнер туындысы ең ақырын джетпак номинацияларына 250 мың доллардан беріледі. Ұшу төңірегіндегі жаңалықтар осы аптада көп. Илон Маск пен арабтар және Boeing пен қатар Ресей елі де осы салаға өз үлесін қосуда. Ракета да емес, автомобиль және джетпак та емес, енді мотоцикл де ұшатын болады. Еуропада әуе таксиінің сынақтары өтіп жатса, Калашников концернінде ұшатын мотоциклдің сынақтары өткізілді. Бірақ шыны керек, бірінші көрген сәтте ұшатын аппарат мотоциклге мүлде ұқсамайды, бірақ бұл ұқсамастық әзірлеушілерді мүлде тоқтататын емес. Калашников концерні өз сайтында арнайы бейнероликті орналастырды. Онда фирмалық ховербайк бірнеше винттермен жабдықталған, ұшатын аппараттың мүмкіндіктері көрсетілген. Сынақты ұшудан Ростех басшысы Сергей Чемезов өтті. Видеода көрсетілгендей, жолаушылық оптокоптер бірнеше метр биіктікке көтеріліп, тіке ұша алады. Ұшатын мотоцикл 16 электромотор және 8 жөнделген пропеллермен ауада бір ересек адамды тасымалдай алады. Коптердің басқарылуына ұшқыш алдында орналастырылған арнайы джойстиктер қолданылады. Мотоциклдың басқа сипаттамалары және сериялық аппараттардың шығарылу уақыты айтылмайды. Мүмкін әзірлеушілер мотоциклды әрі қарай жөндейтін шығар. Мысалы, адамдарға кездейсоқ жарақаттарды болдырмайтын қалақшалардың жабылуы. Айта кетсек, бұл ресейлік ұшатын мотоциклдың жалғыз түрі емес. Осы жылдың басында Hover Surf компаниясы Scorpion 3 атты өзінің соңғы Hover Bike моделін көрсеткен. Енді электромобильдер жаңалықтарына көшейік. Атаңызға айналған BMW компаниясы өзінің бір автомобиліне сымсыз зарядтық станциясын шығаруға дайындалды. Әңгіме смартфон зарядтайтын сымсыз док станция жөнінде емес, өйткені сымсыз зарядтау технологиясы нарықта бар. Бірақ автомобильдерге арналған осындай қызмет әрине үлкен жаңалық. Заряд станциясы 530E iPerformance атты гибридтік модельге арналып, 220 вольт розеткасына қосылады. Осыдан кейін автомобильде орнатылған сенсорлар жүргізушіге машинаның қай жерге қойылу керектігін көрсетеді. Батарея видеода көрсетілгендей станциямен қарым-қатынасады. BMW айтуынша, 530E моделінің 9,4 кВт сағатты батарея зарядталуы 3,2 кВт қуатында шамамен 3,5 сағатты алады. Бұл сыммен зарядтауға жақынырақ. BMW North America өкілінің The Verge портал тілшілеріне хабарлауынша, технология сынақтардан өтуде және Америка мен Канада елдерінде тиісті органдарының бағасын күтуде. Басқа мемлекеттерге бұл сымсыз зарядтау станциясын BMW келесі жылдың басында шығарады деп жоспарлауда. Бірақ тек қана 530E iPerformance моделіне. iPerformance сериясының басқа модельдері солардың ішінде 330E, 740E, X5 және толық электрлі i3 пен i8 бұл технологияны кейінірек қолданады. Заряд станциясының іске қосылуы және болашақ бағасы белгісіз болғандықтан BMW осы технологияны ұсынған әлемдегі тұңғыш автомобиль жасаушы болуы мүмкін. Қазір әлемде жай ғана қол сағаттарының орнын Apple Watch және Smart Watch басуда. Бұл жай сөзбен айтқанда ақылды сағаттар. Бірақ көптеген мүмкіндіктеріне қарамастан смарт сағаттардың кемшіліктері бар. Олардың бірі автономдылық. Күн сайын бұл сағаттарды шешіп арнайы док арқылы зарядтау қажет. Кейбір модельдер уақытыңызды да, үйдегі орынды да алып қана қоймай, зарядтау кезінде қолдануға жол бермейді. Кемшіліктердің барлығы ескеріле отырып, енді қолданыс кезінде күн сәулесімен зарядталатын смарт сағаттар жобасы ойластырылды. Әзірлеушілердің айтуынша, сағаттың еш кедергісіз жұмыс жасауы үшін күн сәулесі арқылы күніне бар болғаны 1 сағат уақыт қажет. Тіпті далаға шығып серуендеудің қажеті жоқ. Ғимаратқа күн сәулесі ғана түссе болады. Ал күн арқылы зарядтау мүмкіндігі жоқ жандарға жинақтылымда портативті индукциондық зарядтау құрылғысы да бар. Сағаттарда дисплей жоқ, бірақ олар ұйқы фазаларын қадағалай алады. Сағат белгілерінде орналасқан жарық диодтары арқылы смартфоныңызға хабарламалар көрсетіледі. Гаджет әзірлеушілері тағы да 3 апта уақыт бар болғанымен, 2 есе көп қаражатты жинады. Жобаның іске асырылуы жақын арада болуы мүмкін. Күн батареясымен істейтін сағаттар бұрын да болған, бірақ Lunar толық күн энергиясы арқылы жасайтын смарт сағаттың тұңғыш моделі.
Қазіргі таңда көптеген жаңа смартфондар қос камералармен мақтануда. Өйткені сапалы фото және видео түсіру бұл смартфонның үлкен бір бөлігі. Осыған қоса фото және видеоны жөндейтін мобильді қосымшалардың да түрлері сан алуан. Бірақ осыған қарамастан, жақын арада RevolCam атты қосымша мүмкіндіктері бар смартфонға арналған мультиобъектив пайда болды. Негізгі мен фронтальды камера және фильтрге толы қосымшаларға қарамастан, фото және видеоның толық мүмкіндіктерін қолдану смартфондардың күшінде емес. RevolCam фотоға құмар өнерлі адамдарға мобильді түсірілімді түрлендіреді. Бұл компактты адаптері 3 объективтен тұрады. Олар айналмалы конструкцияға орай бір ғана саусақ қозғалысымен ауыстырылады. Осыған қоса гаджет селфиге арналған айнамен жабдықталған және жарықты реттейтін магнитті беті бар ауыстырылатын LED модулі бар. Ол жарықтандыратын құрылғы шам және жалын ретінде тік және еңкейген металдық беттерде орналастырылады. Мультиобъектив балық көз, макро, кем бұрышты әйнекті де қосады. Бүгінгі IT әлем мен технология жаңалықтар реті осындай. Бағдарламамызды ABC TV KZ сайтынан және YouTube желісінен көре аласыздар. Келесі жүздескенше Атамекен бизнес арнасы әрдайым қосулы болсын.